Ең әдемі и ұзын ағаш гүл осы шефлера гүлі. Ұзын болып, ағаш сияқты болып өсіп, үлкен болады. Міне, мынау тұр, мынау тұр. Негізі күшті гүлдердің бірі. Үйде жайқалып, үлкен әдемі ыдысқа салып қойсаңыздар. Күтімі қалай? Күтімі ең оңай несі, любой тамырға неге салдыңыздар, өсе береді бұл. Даже мына шетінен, айттым ғой жаңа, мына шетінен бүйтіп кесіп отырғыза бересіздер. Сәл бір сағаттай кептіріп аласыздар да, и тамырлап тыға бересіздер. И тез өсетін гүлдердің бірі, тамырлап өсе береді. Просто бұны жылына бір мынандай көңін ауыстырып тұрасыздар, сөйтіп өсіре бересіздер. Мына бүйтіп алған кезінде мына жері алыну керек та. Былай. Болды, сонымен отростка болады Иә. ғой. Міне, бүйтіп, міне. Біреудің үйіне барған кезіңізде ұрлайтын болсаңыздар, өйстіп мына Осыны шетінен міне, алыңыздар. Мына жерден шығады. И осыны кептіру керексіздер. Сәл Иә. кептіріп аласың да, бір Мына сағаттай. судай И кейін салып болмайды. қоясың, болды. Бір сағаттай кептіріп алу керек. Содан кейін сала саласың. Үйіңізге барғанша кеуіп